Шымкентте ата-аналар оқушыларды мектепке өздері жалдаған ескі автобуспен қатынатып оқытады. Тіпті таңертең оқушыларды екі мәрте тасымалдаса да, бала санының көптігінен олар көлікке сыймай қалып жатады. Ескірген көліктен бөлек тар автобусқа сығылысып тиелетін балаларды көрген кезде кез келген адамның жаны ашиды, көзіне жас үйіріледі десек болады. Қалтамыздың көтергені осы деген ата-аналар мектеп автобусынан айырған қалалық білім бөлімін кінәлайды. Тақырыпты оқушылармен бірге сабаққа барып қайтқан әріптесім Ерлан Қуандықов жалғастырады. Шымкенттің Достық ықшамаудандағы оқушылар күнделік сабаққа дәл осы ескі автобуспен қатынайды. Достықтағы әлеуметтік жағынан аз қамтамасыз етілген отбасылардың балалары екі жыл бойына мектепке алаңсыз арнайы көлікте барып жүрген. Кенет шенділер көлікті беруден бас тартты. Біз алдын ала білгенде қамданар едік, дейді ата-аналар. На 200 баланың кеше 100 баласы сабақтан қалды. Автобусты зорға тауып жалдап отырмын. Балдарды сабақтан қалдырмауым керек. Өздеріңіз жалдап отырсыз. Өзіміз қалтамыздан жалдап. Мына автобусымыз өте нашар. Кеше жалдамалы. Ал шенділер екі жыл бойына автобустың арнайы бөлінгенін достықтағы ескі мектептің бұзылып жаңа құрылыс жүргізілгенімен түсіндірді. Ал баланы ұнаған мектебіне апарғысы келсе, қоғамдық көлікке отырсын дейді. Өгізде біздің тарапымыздан болып отыр ғой. Себебі ол мектепті сырып, орнына мектеп салып отырдық қой. Содан кейін оқушыларды бәндегі басқа мектепке оқытуға біз мұқтаж болдық. Сол үшін біздің тарапымыздан автобустар қойылды. Қазіргі таңда негіз жоқ, себебі орнына жаңа мектеп салынған, оқушылар сенімділігі жеткілікті. Алайда шағым айтушы тарап шенділер оқу басталғанға дейін автобус болады деп уәде беріп, соңғы сәтте сөздерінен тайқып кетті деп отыр. Тіпті бөлім басшысының орынбасары ақаулы автобусқа қалталарынан аккумулятор сатып ала тұрыңдар, сабақ басталғанда төлеп береміз деген таспаға жазып алғанды айтап, ендігі жерде сол уәде берген шенеунікті сотқа береміз деп бекініп отыр. Ерлан Қуандықов, Ержан Сейдәзімов, Информбюро, Шымкент.